Армысыздар, ардақты ағайын, тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы коронавируспен күрес және оның алдын алу бағытында іс-шаралар туралы болмақ. Хабарға Батыс Қазақстан облыстық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Нұрлыбек Ермекұлы Мұстаев қатысып отыр. Тақырыпқа сұрақтарыңыз болса, әдеттегідей 28-58-69 телефонына, не болмаса 8-700-028-58-69 WhatsApp желісіне сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады. Нұрлыбек Ермекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді міне 3 күннен соң осы 2021 жылда тарихтың қойнауына еніп, осы 2000 жылды қорытындылап жатырмыз ғой енді. Осы жыл енді әлемдік пандемияның шарықтау кезі болды. Өткен жыл, биылғы жыл облысымызда жалпы қазіргі таңда ахуал қалай, жалпы биылғы жыл қалай болды? Індетпен күресте дайындық жұмыстары қанағаттандырарлықтай болды ма? Құрал жабдықтар жеткілікті болды ма? Дәрігерлердің тәжірибесі биылғы жыл артты ма? Осы бағытта айтып отырсаңыз. Рахмет. Кеш жарық, құрметті облыс тұрғындары. Біріншіден жаңа айтып өткендей, алда жаңа жылымыз келатыр. Енді жаңа жылдың, жаңа жылымызда тек жақсылық болсын дейміз ғой енді. Алдағы уақытта осы індеттен құтылып барымыз деп. Енді биылғы жыл әрине 2021-2020-ға қарағанда енді ауру шандық деңгейі жаңағыдай былтырмен салыстырғанда өте көп болып деп есептеледі бізде. Енді қазіргі таңда жалпы пандемия басталғалы 40 мың жағдай тіркелген болса, 40 мыңға жуық, тек қана 2021-дің өзінде 30 мыңға жуық жағдай тіркелген болатын. Яғни 3 есе артып отыр биылғы жылы. Енді қазір алатын болсақ, жағдайымыз енді бір қалыпты. Жалпы біртіндеп ауру шандық деңгейі төмендеп келеді. Қазір өзіңіз білетіндей бізде жасыл, қызыл, сары аймаққа бөлетін болсақ, біздің облысымыз соңғы осы 2 ай ішінде осы жасыл аймаққа келіп, ауру шандық деңгейі жалпы енді қазіргі таңда апта бойына келетін болсақ, бір аптада 2-10 жағдайға дейін тіркеледі. Әрине, биылғы жыл өте былтырға қарағанда, енді былтыр да әрине өзі ең басты ешкім ештеңе білмеген кезде өте қиын болды. Дертпен қалай күресеміз, қандай әртүрлі шаралар болды, әртүрлі жағдайлар болды. Енді былтырғы жағдайды өзіңіз білесіз. Яғни бірінші жағдай тіркеген кезде тіпті подъездге шейін бәрін, үйдің бәрін жауып тастап та жұрттық қой. Ауру ошағын тоқтату үшін. Биылғы жыл енді былтырға қарап жаңағыдай тәжірибе көптеген, жаңағы әлемдік тәжірибе, біздің өзіміздің жұмыс барысында да жинаған тәжірибелеріміз де бар. Жаңа ауру науқаспен кездескенде қалай оны бағыттарын бәрін анықтап, медицина қызметкерлерінде дайындығын одан ары пысықтап, жаңағыдай бірде бір жаңа науқастар жатқызатын орындар, ауруханаларды дайындағанбыз. Жаңағыдай оның былтыр қарағанда жалпы енді орын болмай қалса, биыл барлық жағдай максималды түрде жаңағыдай қандай да науқас болса да әрбір облысымыздың барлық ауданында жалпы осындай жұқпа ауруға қарсы бөлімшелер ашылған болатын. Енді қазіргі жағдайымыз бір қалыпты деп айтуға болады. Енді облыс бойынша да науқастардың да саны күннен күнге азайып келеді. Бұл енді үлкен жұмыстың нәтижесі деп ойлаймыз. Үлкен жаңағы барлық осы біздер, сіздер және облыс тұрғындары барлық енді бірлесіп жұмыстың арқасында әр қайсысы өзінің дұрыс, әр маман, әр өзіміздің тұрғыны өзінің жаңағыдай жауапкершілігіне қарап деп те айтуға болады. Біріншіден ол енді көптеген бізде осы Батыс Қазақстан облысында облыс әкімі жанында үлкен оперативті штабымыз бар. Бұл жерде барлық жаңағыдай мекеме қызметкерлері, құқық қорғау органдары барлығы да осы жерде жиналып, апта сайын өзіңіз білесіз жиналып отырып, бізге алдағы өзіміздің жоспарымызды құрып, ары қарай қалай жұмыстанатынымызды содан кейін енді қазіргі таңда көптеген енді өзіңіз білесіз, бас санитарлық облысымыздың бас санитарлық дәрігерінің қаулылары да шыққан болатын. Жаңағыдай көптеген шектеулер де болды. Біртінде барлық нысандарды демалыс күндері жабылды, қоғамдық көліктер тоқтатылған болатын. Сонымен қатар енді биыл үлкен жетістіктердің бірі бұл енді коронавирусқа қарсы екпе шығарып, жаңағыдай бірінші ақпаннан бастап екпе жүргізген болатын. Біздің облыста да қазіргі таңда бұл жұмыс жүргізілуде. Соның үлкен жаңағыдай барлық шаралардың біртіндеп осы аурушандық деңгейі төмендегеніне де өзінің әсерін берді деп ойлаймын. Енді жаңа айтып отырғандай, бірнеше есе биыл адамдардың ауруға шалдыққан саны өсті дедік қой. Жалпы қанша адам ауырып, одан жазып шыққандар саны қанша болды? Өлім жітім санында көрсеткіштер бар шығар? Жалпы енді
ауырғандардың саны бүгінгі таңда пандемия басталғалы алатын болса 40 мыңға жуық болатын болса, нақтылайтын болса 40 мың 47 адам. Ал бірінші қаңтардан бастайтын болсақ, онда 30 826 адам бізде ауырған болатын. Оның ішінде жаңағыдай 800-ге жуық өкінішке орай жаңағыдай қайтыс болған. Қазіргі таңда біздің ауруханада нақты ем алып жатқандар аурухананың ішінде қазір 57 адамымыз жатыр. Қалғаны енді амбулаторлық деңгейде. Енді біртіндеп жалпы аурушандық төмендеп келеді енді. Қазіргі таңда статистика осындай бүгінгі күнге. Дәрігерлеріміз де жалпы енді ол өңірдің медицина саласына қатысты адамдардың бәрі де жалпы коронавируспен қалай күресудің барлық тәсілдерін меңгерді. Дәрі-дәрмек жеткілікті деңгейде алынды. Арнайы тыныс алу аппараттары да енді бәрі де жеткілікті. Орын құралдар бәрі сайма-сай дайын болды ғой. Десек те жыл сайын енді биылғы жылды Делта штаммы деп тағы да бір үлкен адамдарға үрей туғызатындай жаңағы омикрон штаммы. Иә, енді омикрон деп жатырмыз. Жалпы олар мен ауырғандардың жазылып шығуында қиындықтар болды ма жалпы? Әрине, бастапқы енді анықталған коронавируста осы ол альфа штамм деп аталатын болады. Содан кейін осы биылғы жылы енді мына шілде айында бізде пик деп айтамыз ғой. Шарықтау шегі болды. Күнде науқастардың саны 300-350-ге жеткен болатын. Енді жалпы осы биылғы жылды алатын болсақ, онда жаңағы пик осы шілде айына келіп тұр. 6000 бір айдың ішінде тек қана 6000-ға жуық адам осы ауырған коронавирус шыққанмен. Енді жаңа өзіңіз айтып өткендей барлық бізде енді әлемдік жаңа тәжірибе бар. Оның біздің мамандарымызда осы денсаулық сақтау министрлігінен жаңағыдай түсіп отқан барлық протоколдар мен өздері ем шаралары бар, өзінің атқарып отқан. Дегенмен де Дельта штамм өте жаңа бізде осы шілде айында науқастардың бәрін зерттеген кезде осы дельта штамм анықталған болатын. Ең жаманы бұл тез тарайтын ауру. Жаңағыдай науқастар үсті-үстіне көбейіп келетін. Сонымен қатар жаңағыдай өте ауыр халде өтетін болатын. Сол себептен бұның да жаңағы өзінің кері әсерін тигізген болатын. Дегенмен де енді күнделікті жалпы медицина қызметкерлеріне денсаулық сақтау министрлігінде де тікелей протоколдар болған болатын. Ем сол себептен де қазіргі таңда енді бұл дельта штаммға да өзіміздің жаңағы ем тәсілі бар екені белгілі болды. Енді қазіргі таңда омикрон штабы деп әлемді де жалпы осы үлкен талқыға жатқан осы коронавирустың штамның бір түрі. Әрине біздің облысымызда осы науқастардан жаңа алынған болатын. Бұл осы желтоқсан айының қараша айының соңында. Қазіргі таңда енді оны жаңағы республикалық вирусология зертханасы жолданды. Қазіргі таңда бұл бізде омикрон штамы анықталған жоқ. Бұл жерден келді жаңа секвенирование жүргізгеннен кейін. Омикрон штамның ерекшеліктері қандай жалпы? Ерекшелігі бұл жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің жаңағыдай мәлімет, сонымен қатар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сай жаңағыдай бұл ауру жаңа Африка елінде анықталған болатын. Және де бұның ерекшелігі тез тарап кететін. Бірақ қазіргі таңда ғалымдардың айтуы бойынша бұл жерде енді тез тарағанымен дельта штамға қарағанда ауру деңгейі орта деңгейде өтеді деп жаңағыдай мәлімет бар. Бұл әлі де енді зерттелу жүргізілуде бұл омикрон штамы. Дегенмен де неге халықты жаңағыдай сақтандыру дегенде бұл тез тарап кетеді де жаңағыдай бір адамның қасына дельта штамы 4-5 болса, бұл жерде одан да көп адамдар осы омикрон штамын жұқтырып ауру фактілері тіркелуде басқа елдерде. Сол себептен шамалы осы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұны жаңағыдай өздерінің ерекше назарына қойып қазіргі таңда барлық әлемде де осы штамға көзқарастары өзгертіп үнемі бақылауда ұстауда. Біздің республикамыз бойынша да қазіргі таңда санитарлық нормаларды қатаң сақтаған жағдайда бұнымен де тосқауыл қоюға болады ма? Әрине, қазіргі таңда енді тосқауылдың бірде бір тәсілдердің бірі бұл әрине осы бетперде тағып жүруіміз, әлеуметтік қашықтық сақтауымыз керек, көптік жаңағыдай шараларды бармау немесе ұйымдастырмау, антисептиктермен қолдану. Бұл нақты осы жіті респираторлық вирустың жұқпаның қандай бізде өзіміздің тәсілдеріміз бар. Салауатты өмірді насихаттау, дұрыс тамақтану барлығы да бұның әрине өз әсерін тигізеді оған. Сонымен қатар алдын алудың шараларының бірі қазір Қазақстан Республикасының бас санитар дәрігерінің қаулына сай осы омикрон штамы анықталған барлық елдерден келген азаматтарымыз әуежаймен келіп жатыр ғой. Барлығында біз 7 күн ішінде бақылауда ұстап отырмыз.
күнделікті бұл бізде аптасына бір... Әзір еліміз бойынша тіркелген жоқ? Жоқ, еліміз дегенде біздің облысымызда тіркелген жоқ. Біз жалпы енді апта сәрсен бүгіні бізде Франкфурт, Уральск самолет авиа келетін болатын, бұл жерде біздің азаматтарымыз ұшып келеді. Немесе басқа елдерден Нұрсұлтан, Алматы, Атырау, Ақтөбеге келген азаматтар көбі, осы біздің Оралдың азаматтары, батыс Қазақстан облысының. Сол кезде жалпы сол жердің санитарлық дәрігерлері бізге осы келген азаматтардың мәліметтерін беріп, біз ары қарай медицина қызметкерлерге жеті күн бақылауға қойып жатырмыз қазір. Сондай бақылау жүргізуде. Сонымен қатар жаңағы егер де бірде бір науқастар келген азаматтардың арасында белгілер болатын болса, жіті респираторлық вирустық жұқпаның, онда міндетті түрде жаңағыдай бұны сынамаларын бізде де алады, дегенмен екіншісі жаңағы неге республикалық вирусологиялық орталыққа жолданатын болады анықтау үшін. Енді осы індет басталғалы бері балалар мен аяғы ауыр әйелдердің арасында да бұл ауру тіркелді. Жалпы қандай көрсеткіш көрсетті? Қайтыс болғандар саны бар ма осы екі санаттағы азаматтардың арасында? Жалпы енді қазіргі таңда балалардың арасында жалпы ондай факті бізде жоқ, бірақ өкінішке орай балалардың арасында орын алуда тіркелу жаңағыдай аурушаңдық ауырып жатқан балаларымыз да бар. Енді бұл жерде қазір оқу маусымы басталғалы бірінші қыркүйектен бастап былтырдың бәрі онлайн форматта оқығасын, аурушаңдық ондай көп тіркелген жоқ. Балабақшалардың өзінде де бізде 15 баладан тек барып жүрді ғой. Қазіргі таңда 25 баладан, сонымен қатар мектептердің барлығы да қазір офлайн форматта оқып жүргеннен кейін аурушаңдық деңгейі осы контингенттің арасында өсті, қарқын өсті. Дегенмен қазіргі таңда енді бұлардың балалардың арасында төмендеп келеді. Енді жүкті әйелдердің араларында да бар енді тіркелген, бірақ қазір енді өлім жетім болған, бұл жерде нақты мен айта алмаймын, бұл жерде денсаулық сақтау басқармасымен жалпы нақты цифрлар болу керек бұл жерде. Енді бұл індетпен басқа да аурулар қосылып кеткен болар, сондықтан енді ана мен баланың өліміне әрине бұл ең үлкен жауапкершілікпен қарайтын еліміз ғой, өңіріміз. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, жаңа жыл келіп қалды деп сырттан келетін азаматтарды тексеріп кіргізіп жатыр екенсіздер. Ал жаңа жылды сыртқа шығып шет мемлекеттерге барып қарсылайтын да тұрғындарымыз бар. Алдын ала билет алып қойдық, осындай отбасымызбен демалысқа кетіп бара жатырмыз деген де естиміз. Жалпы қазір қай мемлекеттерге шығуға қатаң тыйым салынып отыр? Бүгінгі таңда біздерде Мысыр еліне, Египет дейміз, бұл жерге мүлдем жаңағыдай тыйым салынған болатын шығуға. Сонымен қатар жаңа 10 мемлекеттер бар бізде, бұл жерде мына Африка елдері, сонымен қатар мына солтүстік Еуропа елдерінде бірқатар елдер бар, жаңа Германия, Великобритания дейміз, жаңағы Чехия дейміз. 10 ел осы неге сай, қаулыға сай, бас мемлекет санитарлық дәрігеріне сай бұл жерге шығуға тыйым салынған болатын. Енді өкінішке орай омикрон жаңа айтқандай тез таралуда, сондықтан қазір мына Еуропа елдері болсын, немесе Азия елдері, немесе ақш елдерінде барлық жерлерде бұл омикрон штамы анықталуда. Алысқа барып керек емес, Ресей Федерациясының өзінде де қазіргі 40-тан жуық омикрон штамы бар, жаңағы коронавирус жұқпасы анықталған болатын. Сондықтан бізге де қауіп қатер жоғары, себебі біз өзіміздің Ресей Федерациясымен 4 облысымен шектесеміз. Сонымен қатар жаңағыдай әуежай арқылы жаңа өзіңіз айтқандай біздің азаматтарымыз өкінішке орай жаңағыдай біле тұра да көптеген жерлерге барып, елдерге де барып жаңағыдай осы жұқтырып бері қарай келіп одан жаңағыдай әсер тигізуде айтуға да болады, жаңағыдай әсерін тигізеді деп өзінің. Енді осы жасыл аймаққа өткелі бері көптеген нысандардың жұмыс істеуіне мүмкіндіктер жасалды ғой. Қазір енді мейрамханалар, ойын сауық орталықтары жұмыс істеп жатыр. Ертең ақ балаларымыз қысқы демалысқа шығайын деп отыр. Жалпы санитарлық нормалардың сақталуы қалай қазіргі уақытта? Және кеше ғана қаулы шықты ғой енді бас санитардың, облысымыздың 22-ші қаулысы, ол күшіне енеді деп отырмыз. Енді жалпы қандай шектеулер жаңадан қосымша? Жалпы енді айтатын болсақ, жаңа Қазақстан Республикасының бас санитар дәрігерінің қаулысына сай бізде көптеген осы мына жасыл, сары, қызыл аймаққа байланысты шектеулер өзінің біртіндеп алынған болатын. Енді қазір жасыл аймаққа келгеннен кейін мүлдем көптеген шектеулер алынып қалды. Дегенмен де жаңағыдай тойханаларда қазір жаңа жылдың қарсаңында кафелерде жаңағыдай көптеген корпоративтер, жаңа жылдық корпоративтер өткізуде. Сонымен қатар енді осы Қазақстан Республикасы бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сай отбасылық ұжымдық жаңағыдай шаралар өткізуге рұқсат берілді. Бірақ бұл жерде бір талап, бұл ашық жоба арқылы өткізу керек. Ашық жоба дегеніміз не? Азаматтарды кірген кезде жаңағыдай сканерлеп өткізеді өзінің жаңа мобильді приложение бойынша. Сол жерде ол жасыл мәртебемен болу керек.
немесе көк мәртебе болу керек, жаңағыдай. Ал жаңа той думан өткізуге тек қана жасыл мәртебемен кіргізу керек. Бұл яғни екпе алған толық, немесе жаңа ПТР сынамасы бар 7 күннің ішінде жаңағыдай алған болымсыз нәтижемен тек қана сондай талап қойылу керек бұл жерде. Бұл ашық бойынша сондай талап, дегенмен де осы біздің кәсіпкерлеріміз бұл талапты үнемі осы нысаны жасау үшін сақтау керек, орындау керек. Қазір жасыл аймаққа орналасқаннан кейін көп нысандардың уақыттарды жаңағыдай алынғаннан кейін мүлдем ұмытып кетуі де мүмкін жаңағыдай бұны. Сондықтан соңғы үнемі жалпы штабта айтылып келеді, бірақ соңғы оперативті штабта да кеше облыс әкімі жаңағы тапсырмасымен барлық мониторинг топтарға негізі мониторинг топтарға тапсырма берілген болатын. Бұл енді мониторинг топтар бұл жаңа жергілікті атқарушы органдардың жандарында, яғни акиматтардың жандарында құрылған болатын. Енді бұл талаптарды күшейтіп қарау керек. Енді соңғы қаулыға тоқтайтын болсақ, бұл жерде енді ерекшеліктердің бірі, енді пункттердің бірі бұл сауда үйлерінде, сауда орталықтарында жаңағыдай егерде бұрын сенбі, жексенбі күндері тек қана жаңағыдай қаулы бойынша жасыл мәртебемен кіргізу керек болса, қазір барлық күнінде де осы аптаның 7 күні, 7 күн бойы тек қана жасыл мәртебемен кіргізу керек. Егер де қандай да бір медициналық қарама-қайшылық болатын болса, онда анықтамасын беру керек ол кісі тұрғын ретінде мен келетін болсам. Екінші, бұл сол жерде қосылған бұл халыққа қызмет көрсету орталықтарында да бұл жерде жаңағыдай бұл талаптар қойылған болатын. Тек қана азаматтар жасыл мәртебемен келіп өзінің қызметін алу қажет бұл жерлерде. Осы ерекшелігі осы. Енді жалпы бұл қаулыны шығармас бұрында бірнеше рет оперативтік штабта талқылаған болатын бұл талапты қою бойынша. Екіншіден бұл өңіраралық жаңағыдай коронавирус жұқпасына қарсы өңіраралық штаб бар. Жаңағы премьер-министрдің орынбасарының жанында төрағалығымен өтетін. Бұл жерде де арнайы осы Батыс Қазақстан облысының жағдайы, эпидемиялық жағдайы қаралып, бұл жерде жаңағы осы қаулы бойынша шығаруға ұсыныс берілген болатын. Хаттамалық шешіммен жаңағыдай сауда үйлерінде, сауда орталықтарында, сонымен қатар жаңағы халыққа қызмет көрсету орталықтарында да осындай жасыл мәртебемен кіргізу бойынша талап қойылған болатын. Санитарлық талаптарды бұзып жатырған, өрескі бұзып жатырған азаматтар бар ма қазір уақытта? Жалпы мониторинг топ мониторинг топтардың негізгі мақсаты бұл жерде нысандар шектеу кезінде жұмыс жасау уақытын қарайды, бұл жұмыс жасауын қарайды. Сосын ішінде сыйымдылық бойынша, мысалы 100 адам болатын болса, бұл жерде 120-130 адам болатын болса, соны қарайды. Екіншіден бетперде тағу фактілері жаңағыдай бұлардың сосын қазіргі енді мына ашықпен жүргізбеуі. Егер де осындай талаптар бұзу фактілері анықталған болса, міндетті түрде біздер әкімшілік жауапкершілікке тартатын боламыз. Қазір тек қана осы мониторинг топтардың жұмыс нәтижесі бойынша облыс бойынша бізде 500-ден астам әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын. Біздің облыста осындай жеке кәсіпкер болсын, жеке тұлға болсын, осындай санитарлық дәрігерлердің жаңағы айтылған шектеу шараларын бұзғандар үшін жауапкершілікке тартылған болатын. Сонымен қатар ашық жобасының арқасында тек қана 180 азаматымызға жауапкершілік тартылды, яғни бұлар өздерінде жаңағыдай ПТР сынамасы қорытындысы бойынша қызыл мәртебе бола тұра, яғни бұл кісі ауру адам да, өзінде біле тұра осы қоғамдық көп адам шоғырланған жерлерге барып жүрген болатын. Себебі бұл таратушы, вирус таратушы болып біздің халыққа одан әрі осы эпидемиялық ахуалына кері әсер тигізетін тигізіп келген. Қандай жауапкершілікке тартылады жалпы? Әкімшілік жауапкершілік, бұл айыппұл көзделген болатын. Жеке тұлғаларға әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекс бойынша 425-ші бап бойынша бұл жерде жеке тұлғаларға 86 мың айыппұл салынады, 86 мың теңге. Ал кәсіпкер болатын болса, бұл жерде 230 айлық есептік көрсеткіш, яғни 600 мың теңгеден жуық айыппұл көзделген болатын. Қазіргі таңда енді айтып тұрмын, 530-дай хаттама толтырылды. 500-ден астам хаттама, оның ішінде жаңа 36 миллион теңгедей айыппұл салынған болатын облыс бойынша. Жақсы, енді осы індетпен күрестің негізгі жолдарының бірі енді бұл вакцина салу ғой. Қазір енді жалпы халық түсіне бастады, бір ішінара азаматтар болмаса дені екінші жаңағы мәрте салдырды, енді ревакцинация деп жатырмыз, бұл жұмыстар жүріп жатыр ғой. Енді балалар мен жаңағы жүкті әйелдерге салынып жатырған Pfizer вакцинасының нәтижесі қалай болып жатыр жалпы? Жалпы енді бұл жерде бағыт балдар енді Pfizer 12 жас пен 17 жасқа толған толық жаңа балдар, жаңа өзіңіз өткендей жүкті әйелдер және де бала жаңа күтімінде отқан әйелдеріміз бар, әйел адамдарымыз. Енді жалпы облыс бойынша бізде енді 63 мың
жалпы осындай категория жоспарланған болатын біздің облыс бойынша. Бүгінгі таңда енді қазіргі таңда бізде 5000-ға жуық екпе алған болатын. Оның ішінде 1200 бұл 1200-ден астамы жаңа жүкті әйелдер болса, 2800-дей осы балаларымыз бар. 12-17 жас аралығында қалғаны жаңағыдай бала күтімінде отқан әйел адамдарымыз. Енді бұл жерде айтып өтетін жет, ешкімді мәжбүрлеу дейтін жоқ. Әр ата-ана өзінің... көптеген тұрғындар осы Pfizer вакцинасын қалай аламыз, ақылы түрде алуға мүмкіндіктер бар ма деген сұрақ. Сұрақ көптеген туындайды, күнде звондап тұрады тұрғындар. Қазіргі таңда енді денсаулық сақтау министрінің мәліметіне сай, бұл жаңағыдай әңгіме, қалай айтам, переговор деп айтамыз ғой. Келіссөздер жүргізілуде. Осы жаңа жылда мен ойлаймын, жаңағы осы қаңтар айында да ол жалпы нақты айтылып өту қажет. Қалай ақылы түрде, немесе қанша оның құны болады, қай жерде егілетін, оның барлығы айтылатын болады. Жаңа жыл болғасын өзіңіз білесіз, енді халық осы мерекені ерекше қарсылап жатады, бала шаға ересектер болсын. Енді жалпы осы жерде де бір санитарлық нормаларды қатаң сақтау керек қой. Маман ретінде тағы мәрте қысқа нұсқа кеңес айта кетсеңіз. Жаңа жылдың қарсаңында әрине жаңа жыл болғасын отбасылық той. Жаңағыдай сондықтан барша облыс тұрғындарын да сұрайтынымыз, жаңа жылда өзің отбасыңызбен бірге үйіңізде өзіңіздің жаңа жыл жаңағыдай жаңа жылды күтуге шақырамыз. Енді оны өзіміздің одан әрі қазіргі таңда келер жылда осы бетпердемізді енді шешіп мүлдем жаңағыдай барлық шектеулерді алып тастап, қалыпты өмірге көшу үшін осы шағын ғана бір талаптарды орындауға шақырамыз барша тұрғындарды. Жақсы, рахмет. Енді біздің уақытымыз шектеулі, сондықтан Нұрбек Ермекұлы бүгін біздің студиямызға келіп, тағы бір мәрте осы өңірдегі эпидемиологиялық ахуал жайында және осы індетпен күрес барысында өңірде істеліп жатқан жұмыстар және жалпы тұрғындарды осыдан сақтандыру бағытында берген сұхбатыңыз үшін алғысымызды айтамыз. Рахмет дейміз. Жаңа тілектердің бәрі қабыл болсын. Құрметті көрермендер, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.